Сәлеметсіздерме көрермендер. Бүгін сіздермен мен мамандықтандаймын рубрикасы. Бүгінгі жылдам даму ғасырында мамандықтандау актуалды мәселе болып тұр. Әрбір адам мамандықтандау арқылы өзінің болашағын және қоғамға келетін пайдасын көздеу керек. Біз оқушылардан мен мамандықтандаймын тақырыбында сауалнама алып сұхбат жүргіздік. Соларға шолу жасап өтсек. Сіз өмірлік мамандығыңызды таңдаған кезде кімнің кеңесіне жүгінесіз? Мамандық таңдау ол адам өміріндегі ең маңызды шешімдердің бірі. Сондықтан мен өз қалауымды таңдауды ұсынар едім. Әрине, менің ойымша адам 70% өзінің ойын, 20% ата-анасының ойын, сонымен қатар 10% мұғалімдерінің немесе айналасындағы достарының ойын тыңдай білу керек деп ойлаймын. Әрине, өзің қалаған мамандықты таңдаған ол саған болашақта күнде жұмысқа барған кезде жұмысымен, сүйікті жұмысымен айналысуға көмектеседі деген ойдамын. В будущем при выборе профессии к кому вы будете прислушиваться? Скорее всего, в первую очередь я буду слушать свое сердце, а затем своих родителей. Мен кішкентай кезімнен ата-анаммен ақылдасып, өзім шешіп, былай ата-анам маған үнемі кеңес беріп, осындай мамандықтар жақсы, осындай мамандыққа өзімнің дағдыларым келеді деген сияқты маған кеңес беріп отырады. Мен болашақта дәрігер болғым келеді. Осы шешімге мен ата-аналарыммен, мұғалімдеріммен және осы мектептегі профориентация дейді ғой, кеңестер берілетін клуб бар. Осы сұрақ арқылы оқушылардың шамамен 60% ата-анасының кеңесіне жүгінетінін анықталды. Ал қалғаны өзінің шешімімен мамандық таңдайды екен. 155 оқушының 79-ы мамандықты 9-10 сыныпта таңдаған дұрыс деп ойласа, 4-тен бірі 13 жасқа дейін келешек мамандығын анықтап қою керектігін жөн деп санады. Менің ойымша, кішкентай кезден бастап таңдаған дұрыс, себебі егер сенің мақсатың жоқ болса, сен болашақта қандай мамандық таңдарыңды білмей бас қатырып соғасың, және мақсатсыз адам ешқандай жетістіктерге жетпейді. Рахмет, менің ойымша жалпы мамандықты шамамен 13-14 жастан бастап таңдау қажет. Себебі сол жаста бала өзінің не қалайтынын, неге қызығатынын жақсы біле бастайды, және де еркін түрде ойлау мен әкелген. Мысалы арман емес, ол кездегі адамның арманын мақсат қанала бастайды. Меніңше мамандықты 13 жастан бастап таңдаған дұрыс. Себебі әлемде мамандықтар көп, соның біреуін таңдау ол меніңше қиын. Менің ойымша мамандықты 12-13 жастан бастап таңдаған дұрыс, себебі сен сол алдыңа мамандығыңа деген мақсат қоя білесің, және де соған жетуге тырысасың. Егер де өскен кезде 18-19 жаста таңдайтын болсаң, сенің ойың мамандыққа емес, көбінесе ақшаға түсіп кетеді. Және де 12-13 жаста мамандықты таңдайтын болсаң, ол өскен кезде отбасы жағдайына да тиімді болады. Оқушылардың тең жартысы қазіргі кездегі актуалды мамандық деп медицина саласын таңдады. Жалпы менің ойымша қазіргі таңда медицина саласындағы барлық мамандықтар актуалды болып табылады. Себебі Қазақстанның болашағы осы білікті мамандардың қолында, яғни медицина саласы әрдайым ол ең жоғарғы орындарда болып бағаланады. Сонымен қатар инженерия саласында өте болады. Себебі қазір нанотехнология және де осы бір жағын айтқанда ол да медицинаға кіреді. Инженерия саласы өте актуалды тақырып болып табылады. Мне кажется, всегда будет актуальна профессия врача. И неважно, какого направления, хирург или просто терапевт, мне кажется, врач всегда будет важен, потому что здоровье важно всем и всегда. Оқушыларды не қызықтырады? Ақша ма, әлде мансап па? Я считаю, при выборе профессии для меня важно это, чтобы и карьера, и деньги. То есть я работал так, чтобы мне это нравилось, и я получал за это деньги. Как говорил сам Форд, потому что самая хорошая работа – это то хобби, которое высокооплачивается. Для меня ни то, ни другое не важно. Для меня главное – это нравится ли мне эта работа и как я к ней отношусь. То есть... Вначале я думал, что стану доктором, но сделав многие исследования, я понял, что выгоднее для государства и для меня будет стать биотехнологом. Причина этого стала... Потому что многие заболевания лучше лечить на уровне, на генном уровне. То есть добавить некоторые лучшие части гена, тем самым мы можем излечить, например, рак или лейкемию. Болашақта мен хирург болғым келеді.
Мен мойымша дәрігерлерін әрдайым қоғамға қосқан үлесі өте көп. Өйткені олар әлемде ең маңызды адамдардың жанын сақтайды. Менің өзім қазір кезде таңдап жатқан мамандығым медицина саласы. Бұл мамандықты таңдау себебім қазіргі 21-ші ғасырдағы актуалды мамандықтардың бірі. Және болашақта да қазірде ең қажеттілігі жоғары мамандық болып саналады. Өйткені бірінші байлық денсаулық демеші, денсаулық қазір өте маңызды. Мен фармацевт мамандығын таңдадым. Бұл фармацевт мамандығы екінші дәрігер ретінде саналады. Және осы ауырып келген адамдардың бәрі осы фармацевттерден көмек сұрайды.